Қазақстан Республикасы президентінің сайлауына тура 4 күн қалды. Бүгінгі таңда облыстағы 366 сайлау учаскесі қажетті құрал жабдықтармен толықтай қамтылды. Сондай ақ биылдан бастап мүмкіндігі шектеулі сайлаушылардың құқықтары ерекше назарға алынып отыр. Бұл туралы облыстық сайлау комиссиясының төрағасы мәлімдеді. Аймақтағы емдеу мекемелерінде тергеу уақытша ұстау изоляторында әскери бөлімдерде сонымен қатар демалыс орындарында базасынан құралған 25 сайлау учаскесі бар. Бұл учаскелерде сайлау күні соңғы сайлаушы дауыс берген уақытта сайлауды аяқтауға мүмкіндік бар. Тағы бір айта кетерлігі, саяси аламанда ұзақ мерзімді бақылауға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының екі шетелдік байқаушысы келген. Олар барлық сайлау учаскелерінің жағдайымен танысып шыққан. Барлық сайлау учаскелері қажетті құрал жабдықтармен, тиісті канцелярлық товарлармен барлығымен қамтамасыз етілген, яғни сайлаушыларға 9 маусым күні дауыс беруіне барлық жағдайлар жасалған. Сонымен бірге биылғы жылдан бастап мына мүмкіндігі шектеулі сайлаушылар үшін олардың сайлаудағы құқықтарын қамтамасыз ету мәселесі ерекше назарға алынып отыр. Сайлаушының жағдайы ескеріліп, сол күні оған арнайы автотранспорттар бөлу мәселесі және осы сайлау үйіне келгендегі оның жылжып тұру мәселелері толық қарастырылған. Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлау кезінде түсуі мүмкін арыз шағымдар бойынша жұмыс істеуге облыстық сотта мамандар белгіленіп отыр. Арнайы бөлінген судьялар кезекшілік ұйымдастырып, саяси науқан кезінде құқық бұзушылықтарды қысқа мерзімде қарауға мүдделі. Бір мәтіндегі даумен нақ сондай арызбен сайлау комиссиясына немесе сотқа арыз түсірілсе, оның екеуі бірден қаралмайды. Ондай жағдайда арызданушы сайлау комиссиясына берген арызын тоқтату жөнінде арыз береді де, сайлау комиссиясындағы арызы тоқтатылып, негізінен іс соттарда қаралып шешімін табады. Бұл санаттағы істерді тез шешілу мақсатында Азаматтық процестік кодексте көрсетілген арнайы қысқартылған мерзім белгіленген. Сайлауға әзірлік немесе оны өткізу кезінде сондай-ақ дауыс беру күнінен бастап бір ай ішінде келіп түскен арыздар ол 5 күннің ішінде қаралатын болса, дауыс беруге 5 күн қалғанға аз уақыт қалса, сосын дауыс беру күні, сосын сайлау комиссиясының қорытындылары жарияланған күні түскен арыздар, олар дереу қаралуы тиіс.